Енді өңір жаңалықтарына ойыссақ, бұл елімізде биік белестер жылы. Қазақтың тарихын бүкіл әлемге таныстыратын болашақ пен өткенді табыстыратын жыл. Бір сөзбен айтқанда, Қазақ хандығына 550 жыл. Осынау тарихи датаға орай Шымкенттегі Түркістан сарайында мерекелік іс-шара ұйымдастырылды. Тілші әңгімесінде толығырақ. Бір кездері Қазақ хандығының туы төгілген құтмекен Түркістан атауын иеленген бұл сарайда бүгін еліміздің өткені мен болашағы қиысты. Өйткені салтанатты шара кезінде Қазақ тарихы жайлы тың деректер айтылып, жастар жағы еліміздің шежіресімен кеңінен танысты. Керей мен Жәнібек керегесін кергенде күллі Қазақ уық болып шаңырағын көтерген Қазақ хандығының қалай құрылғанына көз жеткізді. Тарих бұл халықтың бүгінгі мен болашағын айқындайтын маңызды мәселе. Мемлекет басшымыз Нұрсұлтан Назарбаев бір сұхбатында тарихты тануды хандықтың құрылуының 550 жылдығынан бастаймыз деген болатын. Жалпы қазақ халқының мемлекеттілігін таныту елдігіміз бен бірлігімізді сақтауда ұлылық көрсеткен хандар мен әділ билеріміздің өнегелі істері мен сөздерін бүгінгі ұрпаққа әсіресе жастарға үлгі өнеге ретінде жеткізу және олардың патриоттық сезімін күшейту біздің түбегейлі парымыз болу керек. Ал тарих ғылымдарының кандидаты Сағынғали Сандыбайұлының айтуынша, Қазақ хандығының тарихы тым тереңде жатыр. Бірақ бүгінге жеткенінің басым бөлігі бұрмаланған. Жазушылардың өзі жаңылысқан. Әйтпесе, әлемге әйгілі Қазақ хандығы сонау сан ғасырлық сақ ғұн тайпаларымен сабақтасады. Бұл зерттеуді көп ғалымдар араласқан, шетел ғалымдары да, Қазақстан ғалымдары да шын мәнісінде Шоқан Әлихандықтан артық білетін шын жоқ. Ал енді Қазақ хандығының алдында өздерін білесіздер, сонау елбасыда айтқан өз сөзінде оннан басталады, сақтан басталады. Түрік қағандығы, кешегі ортағасырлық кезеңдегі Оғыз, Қыпшақ, Қима, Қарлұқ, Қарахан, одан бері Алтын Орда, Ақ Ордадан басталады дейміз. Өткенге үңілсек, тарихымыз тереңде. Елбасының сөзімен айтсақ, Қазақтың тарихында қазақ ұялатын ештеңе жоқ. Ендеше бабалар жүріп өткен жолда балалар жадында тоқу әрбір қазақ азаматының парызы. Мақсұт Айтжанов, Руслан Тілеуберді, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.